Қазақтың әлемге танымал тарлан ақыны Мұхтар Шаханов 75 жаста. Қазақ поэзиясында дара қолтаңбасымен айшықталған ақынның мерейтойына орай туған жері оңтүстік Қазақстан облысының Отырар ауданында жыр кеші ұйымдастырылды. Сөз құдіретіне бас иген қауым бұл күні ақынның берік шумақ, өрімі бөлек, бейнелі сөзге бөленген өлеңдерін айызғанып тыңдады. Ақиық ақынға құрмет көрсетті. Отырар ұлылар мекені орта ғасырдағы өркениеттің ордасы. Ақын осы шежірелі жер, тарихи мекеннің қадір қасиетінен ұйқасты жыр құрады. Туған жер, тіл, тарих, салт-дәстүр өлеңдеріне осы төрт ананы темір қазық етті. Отырар тарихы біздің ұлы мақтанышымыз. Сондықтан отырарды үлкен деңгейде насихаттау, үлкен деңгейде түсіну бұл ерекше әрбір адамға қуаныш сыйлайды. Өлең адам жанының тебіренісі, сезімге ерік берген дауылды сәттерінің көрінісі. Ойлау мен танымның кеңістігіне құлаш ұрған ақынның бұл кеште көп жыры оқылды. Айша сойды, күйіп кетті бұл қорлықты көргенде. Тастай қатып қалды тілсіз, естен тана үдер. Шаханов шығармашылығы өмірмен қабысып жатқанымен де өзгелерден оқшау, ұлттық, тілдік, рухани мүдделерді батыл көтере білгендігімен де ерекшеленеді. Ақ сөйлеген айыр көмей, ай маңдай, бағымызға ақым болдың бай болмай, мұхиттан да терең шайыр кім десе, Мұхтар ағам деймін қазір ойланбай. Ақын поэзия патшалығымен қатар драматургияда қаламгерлік қолтаңбасын қалдырды. Махаббат таңы, Көкей кесті, Сенім патшалығы сынды пьесаларды сахналады. Сондай ақ бүгінде көптің көңіл түкпірінен орын алған әуезді әуендердің де авторы атанды. Жұбайлар жырынан бастап ғашықтық ғаламатында біреуді бақытқа бөлеп, біреуді мұңға батырған махаббаттың құдіреттілігін сазбен өрнектеді. Қалмаханов Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы.